Жахандағы күрделі экономикалық жағдайға қарамастан, елімізде мүмкіндігі шектеулі кісілердің тұрмысын жақсартуға қашанда айрықша көңіл бөлінген. Әлеуметтік жәрдемақы көлемі соңғы 4 жылда 30%-ға өсті. Кедергісіз өмір тұжырымдамасы аясында 1400-ден астам нысан жүріп тұруы қиын азаматтар үшін талапқа сай бейімделді. Сол сияқты бірқатар әлеуметтік қызметтер автоматтандырылды. Мысалы, мүгедектікті тағайындау тәртібі қазір онлайн түрде қолжетімді. Қазақстанда карантин жарияланғаннан бері мұндай қызмет түрін 700-ге жуық азамат пайдаланып үлгерген. Сол сияқты мүмкіндігі шектеулі кісілерді оңалтуға арналған бағдарламалар да тиімді орындалып келеді. Облыста 27 мыңнан астам мүмкіндігі шектеулі азамат бар. Әлеуметтік қорғау департаменті оларды оңалтудың жеке бағдарламасын әзірлет. Бұл бастама оң нәтижесін беруде. Былтыр тиімді ем-дом шараларының арқасында 212 адамның мүгедектігі толық алынып тасталды. 380 адам мүгедектің жеңіл тобына ауыстырылды. 2019 жылғы мамырда үкімет 2025 жылға дейінгі ұлттық жоспарды қабылданды. Қазақстан Республикасында мүгедек адамдардың құқықтарын қамтамасыз ету және өмір сүру сапасын жақсарту жөніндегі 2025 жылға дейінгі ұлттық жоспардың мақсаты мүгедектердің құқықтары туралы конвенцияны ратификациялау байланысты Қазақстан Республикасы қабылдаған міндеттемелерді іске асыру және Қазақстан 2030 жылға дейін әлеуметтік жаңғырту шеңберінде барлық осал топтар үшін қолайлы орта құру арқылы инклюзивті қоғам қалыптастыру болып табылады. Мүгедектік тобына қайта куәландырудан өту үшін қазір арнайы мекемелерге барудың еш қажеті жоқ. Бұл қызметтер электронды порталда қолжетімді. Қостанай облысы бойынша 697 адамның мүгедектік мерзімі автоматты түрде 3 айға ұзартылды. Ал республика бойынша бұл көрсеткіш 18 мың адамды құрайды. 2020 жылдың 10 наурызынан бастап елде төтенше жағдай жарияланғанын, одан әрі шектеу шаралары қолданылғанын бәріміз білеміз. Осыған байланысты біз азаматтар ретінде уақыт талаптарына сәйкес және қоғамды, жеке қоғамдық өмірдің үйреншікті тәртібі мен жағдайларын біршама өзгерттік. Сондай ақ азаматтарға барлық қажетті мемлекеттік қызметтерді көрсету үшін мемлекеттік органдар жұмыс пен мемлекеттік қызметтерді көрсетудің үйреншікті форматында өзгертіп, оларды электрондық қашықтап алу форматында көшірді. Елімізде мүгедектігі бар азаматтарды әлеуметтік қолдау артқан. Оларға төленетін жәрдемақы 2017 жылмен салыстырғанда 35%-ға өсті. Сол сияқты әлеуметтік қызметтер порталы да өз жұмысын жалғастыруда. Большая часть людей с инвалидностью. Шипажай курорт. Емдеу қызметтері әлеуметтік қызметтер порталына көшірілді. Бұл мүгедектігі бар адамдарға ұйымды өз бетінше таңдауға мүмкіндік береді. Және де техникалық оңалту құралдарының түрлері порталға енгізілді. Ерекше қажеттіліктері бар адамдардың өмір сүру сапасын жақсартуға, олар үшін кедергісіз ортаны қамтамасыз етуге баса мән берілген. Соңғы 6 жылда 1400-ден астам нысан жүріп тұруы қиын азаматтар үшін талапқа сай жабдықталды. Оның ішінде 185-і денсаулық сақтау, 388-і білім беру мекемелерінің ғимараты. Кедергісіз өмір тұжырымдамасы аясында әлеуметтік және көлік инфрақұрылымы нысандарын бейімдеу бойынша жүйелі жұмыстар биыл да жүргізілмек. Инара Барсақбаева, Жасұлан Сыздықов, Қостанай арнасы.